Ұлттық өнерді ұлықтап келген ұлы даланың киелі қыз-келіншектері, қош келдіңіздер. Ассалаум алейкум. Бүгінгі біздің шеберлік сабақтарымызды қолдап жатқан Жамбыл облысының әкімі Бердібек Машбекұлы Сапарбаев ағамыз. Ол кісіге үлкен алғысымызды айтамыз. Енді бүгінгі шеберлік сабақтарымызды біз не жасаймыз? Естеріңізде болса, өткен мастер-класта біз терме деген көрпені үйренгенбіз. Енді тура сол техникада тек қана осы қошқар мүйізді араластырып, қалай біз сол көрпені, жаңа терме көрпені өзгерте аламыз. Бүгінгі шеберлік сабақтарымыз сол мастер-кластың жалғасы деп қабылдаңыздар. Қандай құрал жабдықтар қажет? Мынау карал бояудағы бізге велюр мата керек, көк бояудағы велюр мата керек, және сары бояудағы велюр мата керек. Өткен сабақта мен сіздерге айтқам, қалған жаңағы үлкен жобаға жетпейді, бірақ та жарты метр, бір метр сондай маталар қалса, сол маталарды қолданып, осы дизайнды жасауға болады. Тағы да бізге бор керек қыздар, сызғыш керек, тігін мәшінесі, қайшы, шепчік керек. Енді неден бастаймыз қыздар? Мына көк матаға размері 65-65. Көк матаға біз тура ортасын тауып алуымыз керек қыздар. Ортасын қалай табатыныңызды 65-ті екіге бөлеміз дағы сызып, белгілеп, қиылыстырып ортасын тауып аламыз. Ол не үшін қыздар? Мына қошқар мүйіз оюы тура сол біздің матамыздың қақ ортасынан түсу керек. Егер де осы матаның ортасынан түсір алмасаңыз, онда бұл дизайнның шығуы екі талай. Ол бірінші талап. Мен қазір сіздеріңіз уақыттарыңызды алмай, тура ортасынан мен қошқар мүйізді дайындап қойдым. Қалай тігілетінін, қалай айналасын тігетінімізді, оның барлығы біздің арнамыздағы алдыңғы шеберлік сабағында көрсетілген. Енді біз 65-65 көк аспан бояуының үстіне, велюрдің үстіне біз қошқар мүйізді орналастырдық. Карал бояуымен. Енді осыны мынау оң жағымен төмен қаратамыз қыздар. Тура мына қошқар мүйіздің ортасынан сызып аламыз. Бұл жаңағы мына жерден 65-65-ті екіге бөлеміз. Міне, тура міне 32 жарым. Міне, көрдіңіз ғой. 32 жарымды аламыздағы төменгі жағынан және үстіңгі жағынан бормен белгілейміз. Сонен кейін ортасын тауып алдық. Енді екі жағын бөліп отырайық қыздар. Бірінші, мына жерде ортасы 10 сантиметр, яғни екіге бөлгенде 5 сантиметрден екі жаққа бөлінеді. Сөйтіп, ары қарай шилеп шығамыз қыздар. Міне, 5 сантиметрді шиледік. Одан кейін 7 сантиметрді шилейміз. 5-ке 7-ні қосса 12, е? 5-ке 7-ні қоссақ 12, дұрыс қой қыздар, е? Міне, 7 сантиметр. Одан кейін 6 сантиметрді шилейміз. Одан кейін 5 сантиметрді шилейік 6-дан кейін. 6-дан кейін міне 5 сантиметр. Одан кейін 4 сантиметр. Одан кейін 3 сантиметр. Ең соңында 2,5 сантиметр қалады. Сөйтіп, қазір 2 жақтап осыны жоғарғы жағынан, төменгі жағынан шилеп шығарамыз. Бір жағын шиледік қыздар. Енді екінші жағын шилейік. Мына жерде міне 5 сантиметр. Келесі 7 сантиметр қыздар. Жазып алыңыздар. Мен қазір титрді да ол размерлерді көрсетіп кетемін. 6 сантиметр міне. Келесі 6 сантиметр. Одан кейін 5 сантиметр.
Сонген қыздар, бұр өте жіңішке болсын, жарай ма? 5 сантиметр, одан кейін 4 сантиметр. Міне, 4 сантиметр, одан кейін 3 сантиметр. Сөйтіп, ең соңғы шиіміз 2,5 сантиметр. Төменгі жағын шилеп шықтық, енді жоғарғы жағын шилейік. Бес сантиметр, одан кейін 7 сантиметр. 5 сантиметр деген қыздар, біз 10 сантиметрді тура қошқар мүйіздің ортасынан 10 сантиметр аламыз. Екі жаққа бөліп, мен 5 сантиметр дедім, жүрей ма? Келесі бізде 7 сантиметр, одан кейін 6 сантиметр, одан кейін, қыздар, 5 сантиметр, одан кейін 4 сантиметр, одан кейін 3 сантиметр. Қазір мені 1-2 3 сантиметр. Келесі 2,5 сантиметр. Ең соңғысы. Мына жақтан да сөйтіп шығарайық. Жаңа біз оңға қарай 5 сантиметр, 7, 6, 5, 4, 3, 2,5 қылдық. Енді солға қарай тура сөйтіп шилеп шығайық. Жоғарыдан төмен қарай шилеген аралықты өзара қосамыз, қыздар. Асықпай осы жерді міне қостық. Одан кейін 5, одан кейін 7 сантиметрді өзара қосайық. Асықпай. Міне қыздар, естеріңізде ма? Өткен сабақта тура осылай болған. Үлкеннен кішіге дейін біз шилеп шыққанбыз. Енді бұның сол жағында тура сөйтіп шилеп шығайық. Қыздар, міне біз шилеп біттік. Енді бұны кішкене былай қоя тұрайық. Келесі матамыз сары бояудағы велюр. Осы матаны, қыздар, дәл осылай шилеп шығамыз. Тек қана оңды алмаймыз. 7-ден бастап шилейміз. 7, 6, 5, 4, 3, 2,5. Әр қайсын 2-2 данадан шилеп шығуымыз керек. Сары матадан. Түсінікті ғой, е? Бастайық. 7, 1 рет. 7-ні 2 рет жасаймыз, қыздар, міне 14. Одан кейін 6, 1 рет. 7-ден 2, қазір 6-тан 2 жасаймыз, 20, қосылған 6, 6-тан 2 жасадық. Одан кейін арғарай 5-ден 2 жасаймыз, қыздар. Міне, 1-5, келесі 5 міне. Сонан кейін 4-ден 2 жасаймыз, міне 1-4, келесі 8 міне, 2-4 қыздар. 3-ден 2 жасаймыз, міне 1-2. 1-3, сонан кейін 1-2-3, 2-3. Келесі 2,5-дан 2 жасаймыз. 2,5 еніге. Міне 2,5-дан 1-еу, 2,5-дан 2-еу. Матаның 2-ші жағын тура солай шилеп шығамыз. 7-ден 2-еу, 6-дан 2-еу, 5-ден 2-еу, 4, 3, 2,5 деп. Тура осылай шилеп шығамыз. Шилеп бітірдік, енді қиямыз. Қиғанда білесіздер қой қыздар, е? Мен ұлғи айтамын, қайшының төменгі дүзін столға қойып қойыңыздар деп. Бұлай жаңа ауада қиған өте қиын. Сондықтан қайшының төменгі дүзі столға тиіп тұрсын, жарай ма? Бітірдік. Міне қыздар, үстіп жаңағы шилегенімізді бітірдік. Енді
Қандай әдемі е, мына қошқар мүйіз, қандай әдемі тігілген. Енді осының бәрлігін жаңағындай қайтадан қиып шығамыз. Қорқып отырған шығарсыздар қыздар, мына қошқар мүйізде не қалатын болды деп. Қазір көресіздер. Қыздар, бәрін қиып біттік. Енді тағы бір, мына жерде айта кететін жағдай бір. Астына, қыздар, астар жағына нөмірді қойып кетекші. Ана түктің жататын жағын шатастырып алмас үшін жүрей ма? Направление ворса, чтоб не перепутать, я предлагаю вот здесь пронумеровать. Мынау жаңағы екі жетілік, екі фрагмент бізде. Бір, бір. Мына жерге екі, екі. Мына жерге үш, үш, төрт, төрт, бес, бес, алты, алты. Дұрыс, е? Енді тура солай, мына жақты да нөмірлеп шығайық. Бірінші, екінші, үшінші, төртінші, бесінші, алтыншы. Ортасына тимейміз. Ортасы сол күйінше қалады. Мына жерге кері қарай 6, 5, 4, 3, 2, 1. Нөмірлеп шықтық. Енді осы сүреттің бәрлігін, жаңа қиған шиелеріміздің бәрлігін әдемілеп тұрып, қайтадан оң жағына орналастырайық мұны. Қазір, қыздар. Мінекей. Қыздар, нумерацияны істеп болдық, қиып біттік, оң жағына төседік. Енді араларын ашайық, қыздар. Сөйтіп, араларын ашайық. Араларын аштық. Енді мына жерде 6 деген сан тұр. Кішкентайдан бастаймыз. Міне. Тура осы 6 деген санмен мына жаққа жазылған жағына қарай қояйық мені. 6 мен 6 кетті. Келесі 5. 5 талып кеп жанына қояйық. Мені мұна жерде қыздар 5 деп жазылып тұр. Мен мұна жерде 5 деген шиді алып келіп, құрағымды алып кеп тура соны жанына қойдым. Ары қарай 4. Мұна жерде мен 4 деген жазу тұр. 4-тің жанына кетті. 3. Мұна 3-тің жанына кетті, қыздар. Екі. Одан кейін бір. Бір орналастырайық. Тура осылай, қыздар, екінші жағын ашып шығайық. Тура осылай. Алты. Екі жағын қазір симметрия қылып жасаймыз. 6, 5, 4,
цифр жазылған жағын қыздар бәрлігін бір жаққа жинаймыз, е? Белірдің түгін жоғалтып алмас үшін. Түгінің қай жаққа жатқан 4. Одан кейін осылайынан жіберек. Одан кейін 3. Үш. Одан кейін 2. Одан кейін қайтадан көкті жібереміз. Міне 2. Одан кейін 1. Мына жерде міне 1. 1-мен жабамыз. Байқадыңыздар ма, қыздар? Ортасында қошқарым үйіз. Ақырындап-ақырындап, мынау жаңа кіріп жатқан сар бояудың арасынан шығып жатыр. Қазір енді біз жинайық. Дәл қазір дизайнның әдемі ма, әдемі емес пе, біз көре алмаймыз, бірақ жиғаннан кейін көресіздер. Енді қосайық. Қыздар, әдеттегідей күрделі дизайнды мен ылғи айтамын. Үлкен столдың бетіне дизайнды жинап қойыңыздар. Сонан кейін уақытыңыз кең болсын. Себебі осының бәрлігін аяғына дейін сіз қосып шығуыңыз керек. Басын бастап, бауырсағымды пісіруім керек, нанымды жайуым керек, балашағама барам деп, егер де уақытыңыз бөлініп жатса, кейін мына дизайнды қайтадан жинауға тура келеді. Қиын. Сондықтан да әдетте мен үйде отырған аналарға айтамын. Әбден жанұяңдағы жағдайдың бәрін жайғастырып, түн ішінде жинаңыз деп. Шетінен бастаймыз. Мына сары велюрдің үстіне, тура осы жатқан қалпында жасаңыздар қыздар, үстіне мынау ең кішкентай көк велюрді қосамыз. Енді мына келесін алып келіп, үстіне қойып, мына жағына тігеміз. Оң жағын тіктік, енді сол жағына тігейік. Енді сөйтіп, қыздар, осының бәрлігін аяғына дейін тізіп қосып шығамыз. Қыздар, бәрлігін қосып біттік, ал енді міні тамашалаңыздар. Қошқармейіз, астыңғы жақтан жаңағы сары шейлердің астыңғы жағынан ақырындап-ақырындап бір-бірін жалғастырып шығып жатыр. Көрдіңіздер ғой. Әдемі ма, қыздар? Маған ұнады. Енді, мынау осындай кішкентай ғана көрпе. Кішкентай ғана көрпе. Егер де мына шетіндегі мына сарысын алып тастасаңыздар, мына осындай мына шай көрпе шығады екен. Мен енді осы күйінше мен кішкентай әдемі балаға көрпе жасап қоямын, қошқармай деп. Енді, қыздар, бұның кәдімгі ет көрпе, я болмаса төр көрпе түрі қандай болады. Мен қазір сіздерге соны көрсетейін. Техниканы түсіндіңіздер, қалай жазу түбі керек екен технологиясын түсіндіңіздер. Енді үлкен ет көрпе қандай болып шығады, соны тамашалаңыздар.
Мінекі. Міне мына ортаңғы фрагментті жаңа біз осы жерге дейін мына ортаңғы фрагментті тіктік қыздар. Екі жағынан тура осы фрагментті біз жалғастырып ары қарай алып кеттік. Түсінесіздер ғой, иә? Жаңа тігілген фрагменттен үш фрагментті қоссаңыз, осындай міне үлкен ет көрпе шығады. Енді мынау қошқар мүйіз оң жағындағы, сол жағындағы мынау қошқар мүйіз жаңағы технологияда жасалынған жаңа мен көрсеткен, иә? Бірақ бұл жерде тағы да бәрі біткеннен кейін мына үстінен екі жақтан тағы да қошқар мүйіз түсті. Оны қалай жасаймыз? Мен қазір сіздерге бүкіл дизайнды жасап біткеннен кейін оң жағда, сол жағда ортаңғы қошқар мүйіз барлығы жаңағы техникамен жасалынады. Одан кейін бәрін бітіргеннен кейін қыздар үстінен ойманы қиясыздардағы қалай қию керек, бұл ойманың жаңағы желімделген ойманы қалай жасаймыз, ол мастер-класс осы арнамызда бар. Бәрлігін біткеннен кейін ойуды қиып аласыздардағы үстінен әкеп қоя саласыздар, үстінен қыздар. Міне осы ойманы желімдеп, матаны желімдеп дайындайсыздар, қиясыздар. Осы жерге жабыстырып, үстінен жабыстырамыз қыздар. Мынау үстіңгі, астыңғы оюды үстінен жабыстырамыз. Сонан кейін айналасын ені 3,5 мм ғып тығыз зигзагпен бәрін жасап шығасыздар. Оның қалай жасау керек екендігін алдыңғы менің шеберлік сабақтарымда бар. Сондықтан да қыздар, сіздер ойламаңыздар, мен әрбір сабақты басынан аяғына дейін қайта-қайта көрсете алмаймын. Уақытымызды үнемдейік, сіздің де, менің де. Міне осындай әдемі көрпе шықты. Қалай қыздар, ұнады ма сіздерге мына дизайн? Менің ойымша бір ерекше дизайн болды. Енді осы көрпеге ат берейік. Менің ұсынысым жаңғыру. Мына қошқар мүйіз көне оюымыз әдемілеп осы сарының арасынан жаңғырып, кәдімгі бір тұтас ою болып үстіне шықты. Сіздер қандай ат бересіздер? Көргім келеді, оқығым келеді, естігім келеді сіздің пікіріңізді. Сондықтан қосылыңыздар. Қыздар, осымен менің шеберлік сабақтарым аяқталды. Біздің онлайн сабақтың қойған мақсаты сіздерді онлайн мегафестиваль Көрпефеске даярлық ретінде осы шеберлік сабақтары ұйымдастырылды. Қолдау көрсеткен Жамбыл облысының әкімі Бердібек Машбекұлы Сапарбаев ағамызға ризашылығымызды білдіреміз. Үлкен рахмет. Біздің осы арнамызда антикор терме деген керемет шара жүріп жатыр. Антикор терме кәдімгідей конкурс, үлкен бәйге. Қош келдіңіздер. Қолдаңыздар, ол жерде 9 жасар қызымыздан бастап 60 жастағы ағамызға дейін термешілердің үлкен конкурсы жүріп жатыр. Сіздердің дауыстарыңыз, сіздердің лүпілдеріңіз, сіздердің пікірлеріңіз қажет. Қош келдіңіздер. Осы видеоның астына пікірлеріңізді жазыңыздар. Одан кейін лүпілдеріңізді басыңыздар. Әрине, жаңадан қосылып жатқан қыз-келіншектер болса, арнамызға тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыз. Арнамыздағы ақысыз дәріс сабақтары жайлы ақпаратты қолма-қол алып отырасыз. На этом мы завершаем наш мастер-класс. Думаю, он вам понравился. Буду рада увидеть ваши комментарии. Подписывайтесь на наш канал. Не забудьте нажать на колокольчик. Қыздар, егер де біздің мекеменің тігіп жатқан басқа да кәделермен танысқыңыз келсе, біздің Instagram парақшамызға қош келдіңіздер. Және біздің екінші орыс тілінде жүріп жатқан арнамыз бар. Ол жердегі шеберлік сабақтары мен осы жердегі шеберлік сабақтары екі түрлі.
Приглашаю вас на наш Инстаграм. Если вам интересно наше творчество, добро пожаловать. Ссылка будет в описании. Ну, наверное, вы все знаете, что у нас есть еще второй канал, который проходит только на русском языке. Также будет ссылка в описании. Ну, пожалуй, все. Огромное спасибо за то, что посетили наш канал, за то, что посмотрели этот мастер-класс. Всего доброго!